Жуырда ғана хабар арнасынан эфирге шыққан полигон телехикаясына түрлі сала өкілдері өз бағаларын беріп жатыр. Нұрсұлтан Назарбаев, Олжас Сүлейменов және Кешірім Бостаевтар Совет үкіметінің билігін осындай шешім қабылдауға көндірген. Маңызды тарихи кезең 6 бөлімдік сериалда көрсетілген. Ура, испытание! Енді мен мектепке бармаймын. Ойын баласы ғой. Сынақ жүргізу үшін халықты жаппай көшіруін қызық көргендіктен осылай қуанып жүр. Фильм сол кездегі қарапайым халықтың тұрмысынан бастап, қоғам белсенділері, дәрігерлер, биліктегі азаматтардың әрекетін топтастыра отырып баяндайды. 80-ші жылдардың аяғы кейіпкерлер жарылыстың дүмпуін ғана емес, оның зардабын сезе бастаған кез болатын. Ащы шындық әр жерде айтыла бастады. Кожных заболеваний, сердечно-сосудистых заболеваний. В 30% случаев рак. Өкініштісі, бұл дерек бір кабинеттен әрі асқан жоқ. Әскерилер, Мәскеу оның бәрін құпия ұстады. Қарап шықтым, түнімен ұйықтамадым. Тарихи шындық көрсетілді. Соңында тіптен өзінің дұрыс емес дегенін генералдың өзі біліп, өзін өзі атуға алып барады ғой. Соның өзі қандай керемет түсірілген бәрі. Жобаның сәтті шығуы кәсіби шығармашылық топтың еңбегі. Фильмнің бас продюсері белгілі журналист Ерлан Бекхожин, ал режиссері Ахат Ибраев. Айта кетейік, туынды хабар агенттігінің тапсырысы бойынша әзірленді. Оның түсіріліміне актерлардың сыртында 300-ден аса адам қатысты. Осы уақытқа дейін Семей полигонына туралы көп документалдық фильмдер шықты. Қазір көркем фильмге айналдыру бір өзі уақыт. Келгені уақытын талабында сай шыққан туынды деп мен солай қабылдайым. Жастарымызды жалпы шындыққа көрсету керек, со шындық арқылы тәрбиелеу керек. Бұл жоба өткен мерекелік демалыс күндері хабар арнасынан көрсетілді. Қазір телехикаяның 6 бөлімі де YouTube-қа орналастырылған. Аз уақыттың ішінде оны 100 мыңнан астам қолданушы қарап үлгеріпті. Ердәулет Ыбырайұлы, қорытынды жаңалықтар.